Үйіңізге яқшылық, бәлі телеқараушылар, эфирде Қарашай Шеркеш өкіметлік телерадио компаниясының Ноғай бөлігі береміз. Соңғы хабарларды. Республикамызда білімлендіру и медицина тармақларға яңы көліктер сауғаландылар. Қызылтоғай ауылының кішкене мектебінде балаларға тар болады. Сұрау шешілер ме екен? Ноғай районында мектеп хорлардың саулы россиялық базасыларының муниципал бөлігі озды. Озғанимада бізім республикамызда білімлендіру и медицина тармақларға яңы көліклерді сауғалау амаламасы өтті. Толы хабар бізім алдыдағы берумізде. Тезлік ярдам службасы яңы автокөліклерді көптен бек керексіне таған әділер. Міне бар районарға орташа 22 ашқыш сауғаланды. Сондай болып 19 мектепке бірер автобуслар, М-театрдың коллективіне бір автобус сауғаланды. Сөзсікін білімлендіру денсаулықты сақлау маданият тармақларының учреждениелерін Рашид Темрезов 42 автокөліктің ашқышларын ұзатты. Икон сау бол айтқым келеді. Бізге берілген машинерге 2 машина ляқпыз бүгін. Бізге есеткенлеріне икон сау бол айтқым келеді. Қайдам, егілікке еректіп білеміз со машинер. Бізде егі машинер, ару машинер мен ергімізді білемен. Кенемде най берлік яңы машинер бізге лишни туды білемен. Сау болсынлар икон, дүниямызға тыншылық, бар әдімлерге саулық тілеймен. Ауырмай, сызламай, көп-көп еллар. Игіліктердің ішінде яшасынлар. Игі яңы көліклер тезлік ярдамның құлығының ең керекілі кесегі боларлар. Бос службадың автокөліклермен толастыруы сапатлы ярдам етуге өз үлісін көргістеді. Алимат Матакаев, Артур Мұқсы, Расул Бердеев, соңғы хабарлар. Қызылтоғай ауылының орта мектебінде 30 бала оқиды, ама олардың өзі де бұ ескі мекенге сыймайдылар. Қызылтоғайдан бізім корреспондент Фарида Сидахметова хабарлайды. Ел сайын біз бұл кішке мектепке келеміз. Көп елардан бербетін мұнда бір затты түрлемейділі. Тек балалар өседілер, басқа балалар мектепке келеділер. Тек оларға мұнда оқыма бек қиын. Не десі тар, олардың класс бөлмелері бүгінгі заманға келісілі тұл. Айтеатрлар келек елда мұнда капиталық ремонт етеклер деп, сол затқа сенеміз, ем бізім балалар өзлеріне бүгінгі заманға келісілі мектепте оқырлар деп сенеміз. Бұл кішке ем ескі мектептің меканы әлі озған өмірдің 50-ші еларында салынған. Ал кішке балалардың саны аз болғанын себеп, меканда ол заманға ол еларға келісі болған. Ама бүгінгі вақытта оқудың амалары да түрленгенір, бұл мекан мектепке көтірі келіспейді. Балалар класс бөлмелерге сыймайдылар, 2 дәрежемен оқымаға керек болады. Ертеңгі вақытта басланғыш класслар оқиыдылар. Недесе олар ісі асларын ішпей керекілер. Кішкелермен бірге 9-шы, ем 11-ші класстың оқушылары олтырадылар. Оларға ОГ-ға, ем ЕГ-ға әзірленмеген керек. Аслан Кумыков 9-шы класстың оқушысы. Ол 1-ші дережеде мектепке келеді, ама мынадай әлде оға оқыма бек қиын болады. Аслан, мұны сен тыныш аюдан соң мектепке келдің. Сосы мектепте сізге оқыма оңайлы бола ма? Бізде мектепке оқыма қиын болады. Не десе біз сыймамыз. Кішкі балалар әртен оқиылар, айконлер, екінші сменге. Әлі ойланасың, егіді қайдай предметлерді бермей сүйесің? Қайзы предметлерге әзірленесің? География мен общество. Общество, осы ярын? Үшін. Мен білемін, сен әлді ятлаулар нелер оқыма сүйесің. Соңғы заманларда оқиысың ма, ятлайсың ма? Өші, ятлаймын. Тарлықта оқсаларда бұл мектептің балалары түрлі сынасыларда, олимпиадаларда қатынасып, саулай Россияға белгілі боладылар. Мектептің директоры Найми Анваровна Хутовадың айтуына көрі, 2023 елда мектепке капиталық ремонт етіп басылайықлар. Ама ол ремонттан соң балаларға оқыма оңайлы болар мекен? Фарида Сидахметова, Олег Малхожев, соңғы хабарлар.
Бұл қарашайның 21-інде телевидениенің салы россиялық күні. Кеспілі байрамның алдында біздің қалемдасымыз, Қарашай Шеркеш Республиканың сыйлы журналисті Рабиат Кокова, Республиканың мүлетлер арақатына со министерствасы озғарған терроризмге қарсы программалар конкурсына еңуші болып шықты. Йоғары барғалғандарының ішінде Ноғай Дауысы газетасының бөлік башысы, Республиканың сыйлы журналисті Рая Найманова да бар. Толық хабар біздің алдыдағы репортажда. Ел сайында мынадай вақытта елдің ызында түрлі тармақлар өз құқықтарын тамамларын соғадылар. Республиканың мүлетлері арақатына солар емкөлімлік білдіру амалларының министерствасы ел бойында бірнеше мәнелі конкурслар озғарады. Олардың ішінде Болатан терроризмге қарсы шығу бойынша құлықлар бірінші орынға шығадылар. Не десе сөйлігі 10 елықларда бұл мәселе бек өткір тұрады. Түнөнлерді бізім кеспілі министерствамыз ел бойынша етілген ісілердің тамамларын соқты, ем өз орынларында бұл іс бойынша етімсілер тапқан журналистердің әрекетіне жоғары белгілер берді. Елден елға бізім журналистлеріміз алқылары өседі. Елден елға көлемлі материалар бізге келеді. Ем бір да бізна конкурсын ұзғардық, белгілі бізім журналистлерді сауғаладық. Журналистердің құлықтарын бек керек, сөйлігі әлігі заманда халқымызға, үкіметімізге сау болу айтын келеді, әрбір әдемге мұна ұсты елісті тұтаған. Сол елден елға біз көлемлі мероприятилер оздырамыз, бұл орысша айтқанда профилактика терроризмі бойында көлемлі әдемлер де көп болады, олардың бізім бізде ұрғыттар әдемлердің сұрыпылары да өседі. Сонаға көре, қарарымызды, үкіметімізді тұншырық барды білемен. Бізім қалемдасымыз Қарашай Шеркеш телерадиокомпаниядың Ноғай бөлігінің башысы, республиканың сыйлы журналисті Рабиат Кокова терроризмге қарсы шығуға бағысланған көрсету үшін бірінші орынды алды. Рабиат Кокова Ноғай телевидениеге әлі 90-шы елардың ортасында бек яс әдем болып келген. Сосы елардың ішінде ол бай сұлып иған, телеқараушылар ем өзінің іс елдастары ара бейік өрмет тапқан. Бүгінгі барғы оның көп елар бойынша еткен күнделік құлығының тағы да бір белгісі. Әлбетті бек сүйінесін, бек қуанасын сенің құлығыңа ес баға беріп білселер. Маға үшін айтқанда босауға мен алармын деп сенмеген едім. Неге десе бірнеше кере бұл конкурсқа мен материалларым жіберген едім, ама бұйырмады, сұраға бұйылмаға түсті. Бұйыл міне мен әлі өзімді білмеймін қайсы номинацияда, лучший телевизионный сюжет деген номинацияда бірінші орынды алдым. Ем бізім құлық ақында айтқанда әлбетте бізім сюжетлер, передачалар, со экстремизмге, терроризмге қарсы шығу бойынша икон құлық жүргіздіміз біз, манелі құлықты жүргіздіміз. Тек біз ялғыз туымыз, міне бізім Қарашай Шеркеш Республикадың баспа министерствасы өз мойнына сондай икон істі, икон әрекетті алған түрлі форумларда, түрлі амалламаларда бұл сөз дайымда көтерілді. Ем онда тек журналистлер туыл, түрлі тармақлардың инсанлары, дін құлықшылары, дін әрекетшілері өз сөзін айтады. Ем мен біліп, ені сол этнопедагогикада дін әдетлерімізде біз балаларды тәрбиеласақ, олар сол қастаға басын тықпасылар деп білемін. Ем мектеплерде де, міне менің сюжетімде афенді қатынасты, икон халық ауылының афендісі, ем 5-ші гимназиядың оқытушысы Бештауға Джульетта сол терроризмге қарсы шығу бойынша мектепте, ауылларда қайдай құлық бар тұратағаны ақында айтты. Мен оларға бек мүсіреулі мен, менің передачамда қатынасқанларына ем бос ауғады, мен оларманды бірге бөлімен. Бүгін Қараша айының 21-інде телевидениедің салай дүниялық күні белгіленеді. Ем керек 2023-ші елді бізім телерадиокомпаниямыз өзінің 30 елік мерекесін байрамшылайық. Сосы кеспілі байрамның алдында жоғары барғы алған қалемдасымыз Рабиат Кокамады. Бұл етімісімен тағы бірге құтлаймыз. Ем алдыда көп сауғалар, ем белгілер алуын жораймыз. Фарида Сидахметова, Мухаммед Ашыбоков, соң хабарлар. Байлы қараушылар, қысқа білдірулерден соң бізім эфирде телевидениенің салай дүниялық күніне бағысланған көрсетуімізді қарамаға боласыз.
Дагестан Республиканың Кунбатар ауылында яшарлық юрттың 120 йыллық мерекесін белгілей келіп, яңы маданият үйін аштылар. Бокс бойынша Россия турнирінде қатынасып, Қыралдың Олимп елмасына кірген бокстан яс спортсмен Рашид Янгазиевті өрметледілер. Толық хабар Рабиат Кокованың Эмир Отивалиевтің репортажында. Байрам амалламады, яңы маданият үйін ашуман басладылар. Эндіден алып, маданият отаны атақлы ақын Дагестан Эмкарше Шеркеш Республикадың сыйлы артисті Альбир Амановтың атын үргістеді. Айтпаға яңы маданият үйі 300-ге адемді сыйыстырады. Құрылыс Россиядың маданият деген міллет проектің қалавында құрылған. Сол күні Кунбатардың ямағатшылық әрекетшілері өз бауырдасларын, Россиядың бокс бойынша мастері Рашид Янгазиевті спортта тапқан йоғары үстінліклерін белгілеп, бокстан Россиядың Йылма командасына кіргенімен алғысладылар. Ауылшылар Рашидке ақша сауғасын, әм тайды сауғаладылар. Айтын қалады сауғаңыз. Из-за таких людей, такие патриоты, так сказать, кумбатарцы, из-за таких людей все это состоялось. Салон Суадамерга, что именно патриот. Нагайский район самый татлық, самый сплоченный обзим ауыл Кумбатар. Бізгінде ауыл бірерді де ел. Озаттар даже құр районда айтылмайды. За пределы Нагайского района бәр еді де Кумбатар первую очередь высвечивается. Первую очередь любой ерді, даже басқа таулар, там орыслар, ноғайларын ақында ескен ерді, сорай, сен Кумбатардан ма деп. Нагайский район даже біреулер білмеді өлмейді. Сошын сауалды айтын келеді, именно сонды адамырға кім мені патриотически относится ко всему, сонды адамыр үшін и көтерілді бізім ауыл. Сауалыңыз бәріңіз кеді, сонды адамырға. Сауал, Рашид Янгазиев, әніміз кедеміз, сенді бізім атағымызды иоғарда көп берлерді көрсетіп келеді ұрғанға, сен бізім ясыларға икон премьер. Сауал кедім. Әлді... Әлде бір зат айтын келеді, біз Кумбатар бүгінгі спортқа да, бәр яққа да бір имане беріп келетіріміз. Бүгінгі бізде бұндай конвертта да әзірленген бізде семья, мать героиня, отец герой дейтан, бізде Шөриев, Альмырза Шөриева, Радмила. Мать героиня, мать восьмерих детей. Бізім Кумбатардың администрациясынан, ата атынан оларға бізден үлкен подарок. Әл сұрағаным, балаларымын отырып қалған сөйірі бұдат. Біз бұны еткерерміз. Этим самым, что мы хотим показать, что яслар, балаларыңыз көп болсын, ноғайлар көп болсын, халқымыз көп болсын. Біз сөйірі затты дайынды падерші өтет керек, қолымыздан келген көмекті, нагадетінларға всегда етек біз Аллах бірсі. Яңы маданият үйінде озған концерт программадан соң ауылдың шетінде атшабыслар басланды. Кунбатар атшабыслары дайымда ат сүйушілерді тогорене рияды. Атшабыслардың спонсоры Қазыят Саваплық фонды. Айтпаға бұл фонд Керу Кавказдың шөл халқларының асабалығын сақлауға, қыралымызда халқлар ара татымлықты ем бірлікті беркітуге әрекетін қаратады. Атшабысларда Башқартастан, Ставрополь крайынан Қалмық, Аштархан қатынастылар. Тамамында еңушілер белгіленіп, түрлі дережелі сауғаларға тиісіленділер. Рабиат Кокова, Эмир Утивалиев, соңғы хабарлар. Сөйлеп болса, рекламадың заманы.
Пишите только до 27 ноября в Кисловодском цирке «Тайна пирата». Сынок, дай мне 2000, я куплю себе две вещи. Мама, на тебе 2000 и купи себе две вещи. Папа, мне дай 2000, тоже хочется две вещи. Доча, на тебе 2000 и себе купи две вещи. Милый. 585 золотой, две вещи за 2000. Новая коллекция шуб в магазине «Вятские меха». Участвуй в бонусной программе и получай дополнительную скидку на покупку шубы. Рассрочка без переплаты и первого взноса. «Вятские меха». Троллейбусная остановка на Кругу, улица Кавказская, 42, город Черкесск. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8-938-333-9020. Ни один ребенок в России не приобрел ВИЧ в детском саду или школе. Вот это я, а это Саша. Мама говорит, что у него ВИЧ. Когда он перешел в нашу школу, тот и сказал про это. И все родители долго спорили, ругались. Но мама сказала, что это для нас не опасно и убедила других мам. Саша научил меня рисовать и играть в футбол. Он мой лучший друг. Узнайте больше по телефону государственной горячей линии 8 800 165 43. Какие налоги нужно заплатить до 1 декабря? Не забудьте заплатить налог на квартиру или дом, автомобиль или земельный участок до 1 декабря. Сделать это легко. Всего лишь нужно воспользоваться мобильным приложением «Налоги FL» или личным кабинетом налогоплательщика с любого компьютера или телефона и затратить несколько минут на уплату налогов. Заплатите имущественные налоги вовремя. Детям нужно ну очень много для счастья. Измельчитель травы и кустов. Грязевые ванны. Дизайнерский наряд. Древние артефакты. И пол, который лава. А чтобы детского счастья стало еще больше, воспользуйтесь выплатами при рождении ребенка в рамках национального проекта «Демография». Леша практически сразу пошел в военкомат, потому что понимает, это важная задача защиты Родины. Он там, мы с дочкой здесь. Очень тяжело было. Но потом я узнала, как помогают семьи мобилизованных. И поняла, что в такие моменты как никогда важно быть вместе. Волонтерские штабы «Мы вместе» работают по всей территории страны. Вы можете внести свой вклад в общее дело любым удобным для вас способом. Радио России. Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся льготным категориям, в случаях и в соответствии с федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный прием в Черкесске по улице Красноармейская, 33. Обратиться по телефону 28-00-56 или оформить электронное обращение на сайте gubkcr.ru. Түнөнлөрдүн Ногай районунда мектеп хорлордун Салой Россиялык базласларынын муниципал бөлүгү озду. Толук хабар биздин алдыдагы берүүбүздө. Не впервой лихо лица встречать, не впервой без дороже идти. Будет солнце на небе сиять, и черемуха будет цвести. За рекою вдали пламенеет закат, и плывет не спеша туча-странница.
Ноғай им орыс тілінде аңылар, ерлар. Бүкін Ноғай районның Эркин Халқауының сахнасынан заңыр айтан еділер. Эркин Халқауының орта мектебінде Ноғай районның ератушылық коллективлері өздерінің ұсталықларын сынамаға деп елғанларының манесі икон. Мұнда салы россиялық конкурстың муниципал кесегі озды. Хорлар ара озатаған базласылардың бас темасы ол патриотлық ерлар сайланғанлар. Иғынлаушыларының айтуларына көре сосындай базласыларда ауыл хорлар ие қатынасадылар. В этом конкурсе участвует 6 школ. Биылғы конкурста районның 6 мектебі ортақшылығы етеді. Біз әрбір коллектив үшін яныз ауырыйды, ама ең ұды ең сегенлерге сағынамыз, деді Эркин Халқауының орта мектебінің директорының орынбасары Фатима Катаганова. Білімлендіру бөлігінің құлықшыларынан түзілген төрешілер алдында ясершылар өзлерінің әзірлеген программаларын көрсеттілер. Олар мұн оқу елінің бойында құлық өткен оқытушылар тамамыларды үйрек телезумен сақлай еділер. Ипон халық школасын алып кеміз, 40 бала біз құлжоқта. Біз бұн құлжоқ школыны қор деп айтылады, ерлаймыз. Бізде имада үш қайтан болады құрымыз. Құлжоққа жиыламыз, 40 бала жиылады. Біз бұн мында не әкеміз үш ер. Широка страна моя родная, Нагайский район, екінші еріміз, үшінші де Ноғайлар деген ерлар. Біздің құлжоқта 5-ші класстың, 6-ші класстың, 7-ші класстың балалары қатынасадылар. Яслар ем қызлар, 40 бала ішінде сүйіп келеділер кружолымызға. Біздің бүгінгі амалама бақысланған қауға заманының ерларына әзірлегеміз. Екеуі қауға ақында, үшіншісі ата ақында ер. Маға келеді 8 кластағы балалар, 5 кластағы самы кішкелеріміз 1 класта оқиды. Конкурс бойынша бар школалардың ершылары өз өнершіліклерін көрсеттілер. Төрешілердің тамамлауларынан соң ең игі хорды белгіленді. Ол Еркен Юрттан Фатима Бекмұханова башылайтаған ершылар болдылар. Бұйылғы кешілікте Ноғай сазыларды естілді. Сол коллективлердің ішінде мен айтқым келеді Еркен Юрт школасын ақында. Оның коллективі Бек Ару өзін көрсетті. Оның руководителі Бекмұханова Фатима. Олар Ноғай сазыларын естірділер бізге. Арсланбек Султанбековтың ерін ерладылар, Ақшалуды ерладылар. Соның үшін жюри олардың ұсталықларын көріп, оларға бірінші местады берділер. Сондай болып барды коллективлерге олардың қатынасулары үшін мүсіреу хатлар, ем грамоталар ұзатылды. Алимат Матакаева, Мухаммед Ашыбоков, соңғы хабарлар. Түн өнерді Кавказский поселогының орта мектебінде табиятты сақлауға бағысланған экологиялық амаламалар ұздылар. Бұл амаламаларда мектептің оқушылары, оқытушылары, ата-аналар белсенді қатынастылар. Сосы құлықлар не манемен ұзарлатаған ақында бізге мектептің директоры Сайдат Сапаралиевна Арсланова телефонмен хабарлады. Біздің мектебімізде 11 ноябрьде бірнеше қатынасулар өттілер. Сол қатынасулардың ішінде Всероссийский экологический диктант, экологические лекции, польза раздельного сбора мусора. Бәрі қатнасулар балаларымызды игі яшауға үйретілдір. Өздерінің яшаған елін, юртын, сүйікли республикамыздың қайдай әлемет ярасық ерін, қырын, тереклерін, өлінін сақламаға керек екені үйретілдір. Біз өзіміздің оқушыларымызды қайтып еміз, инелі тереклерді сақламаға керек екені үйретеміз. Біздің балалар өздерінің оқытушыларымен бірге қағытты, сіседі, пластикті айырып жиядылар. Біздің поселогымыздың яшаушылары сондай затқа үйренгендер. Ата-аналарымыз бізді сол затларда поддерживать етеділер. Соңында республикамызда қайдай перерабатывающий организациялар бар болса, оларға береміз. Олар болса балаларға түрлі-түрлі топлар, шашки, шахматы сауға етіп береділер. Саулай ететаған құлығымыз Бегару тербе атлы адамдарды өстірмеге ярдам етеді.
Махачкала қаласында табет көрінісі деп аталған суретшілердің көрсетпесі ұйғынлады. Амаламада юзге юқ өнершілік құлықлар көрсетілділер. Олардың ішінде Ноғай суретшісі Мухмина Тутивалиевадың табиятқа бағысланған суретлері де бар. Толық хабар журналист әм оператор Эмир Утивалиевтің әм Рабиат Коковадың беруінде. Мукмина Тотивалиевадың көрсетпелері Черкесск, Азов, Терекли мектеп юртларында баленше кере озған болса да, Махачкалада суретшідің құлықларын бірінші кере көріп тұрылар. Сол күн Мукминаттың яратушылық суретлеріне оның қалемдослары миылған қонақлар икон баға берділер. Что мне нравится здесь, очень хороший колорит. Колорит – это то, что у каждого художника бывает свой. В остальном все предметы могут быть, пейзажи, природа может быть по-разному написано. Но вот колорит, вот это есть индивидуальность художника, свой колорит. Вот сочетание вот этих цветов, как он гармонично их преподносит и показывает. Меня радует произведение наших художников, меня радует, что они любят то, чем они занимаются. И вот эта любовь, вот это настроение чувствуется в том числе и в этом произведении. Өз құлықларында Мукмина Тотивалиева тек Ноғай шөлілердің ярасықлығын көрсетіп қалмай, ұлы халқымыздың ұлы тарихын ашықлайды. Ол 50-ден артық өнершілік құлықлардың авторы болады. Олардың әрбірісінде Ноғай халықтың құтты әуелгісі сезіледі. У Мукмина Тотивалиевой работа совершенно своеобразная, своя выдумка. Свое решение в каждой картине. И каждая картина сразу видно, что это Ногайка. Это ногайская природа. Это ногайская земля. Это ногайская история. Рабят Кокова, Эмир Утивалиев, Сон Хаварлар, Дагестан Республикасынан. Озғанимада бокс спорты сүйетағаннарды бізім айтулы боксерымыз Альберт Батыргазиев яне қуандырды. Түнеулерді Москвада Крылья Советов спорт комплексінде кеспілі бокс бойынша турнир бажарылды. Еңде басын аслар еңіл ауырлықта 2020 олимп ойындардың еңушісі Ноғай егітіміз Альберт Батыргазиев пен дүниедің чемпионы деген атқа барған Рикардо Нуньес арасында озды. Соғыслар 10 раундтың ішінде бардырылдылар. Соғыслардың басында Альберттің күндесі де бек игі әзірлігін ұсталығын көрсетті. Ама соңында Батыргазиевтің ұсталығы алдында тұра алмады. Басылыстардың ұзында төрешілердің тоқтасына көре Альберт Батыргазиев еңуші болып танылды. Бұ еңу кеспілі бокста Альберт Батыргазиевтің 7-ші еңу болады. Еске салақ 24 ясындағы Ноғай ясымыз Токиода ұзған олимп ойындарының чемпионы 7 соғыста 7 кере еңуші болған. Оның ішінде 5 соғыслары күндесілердің нокаутымен бажарылған. Сопернику большое спасибо, что приехал из Панамы. Менімен бұын соғысқан күндесімге ико мүсіреуімді білдіргім келеді. Сау олсын келгеніне ол бек ұсташа соғысты, игі боксты көрсетті. Біз алдыда бізім Ноғай ясымыз Альберт Батыргазиевке енді де йоғары етімісілерді сағынамыз. Алимат Матакаева, соңы хабарлар. Бальолдаслар алдыда күнәлі ақында қысқа білдіру, мен болсам сізден аманласамын, яқшы паналыңыз. Бүгін қараша айының 21-інде Қараша Шеркеш Республикада күн аралас бұлтлы. Черкес қаласында кеше ауа 8 градус, күндіз 15-ке дейін жылы болақ. Ноғай районында күн аралас, кеше 8 градус, күндіз ауа 15-ке дейін жетейік. Спешите только до 27 ноября в Кисловодском цирке «Тайна пирата».